әдеп ілімдеріне, иншалла, үлкенге құрмет көрсету, кішіге ізеттілік жасау, сәлем, тағы да басқа, иншалла, кез келген дәстүрлі дінімізде, біздің бабаларымыздың ұстанған насиха дінінде амал қылуды, амалға асыруды Алла тағала баршамызға нәсіп етсін. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы, білесіздер, небәрі 5 жасында медресеге апарып тастады әкем дейді. Әкесі 5 жасында медресеге апарып тастаған екен. Яғни атпен кері кетіп бара жатқан кезінде бала көзінен жас шығып, жылап әке деп анадай айқайлап тұрса да, анадай баласының сол медреседе қалуына, сол медреседе оқуына, сол медреседен білім алуына, сол медреседен білім алып, ертең халыққа, елге қызмет қылсын деген мақсатта әке де ол тас жүрек емес. Бірақ 5 жасында қалған Мәшһүр Жүсіп, иә, 5 жасындағы бана алғашқы хатын бисмиллямен бастады деп айтқан өзінің өлең сөздері бар ғой Мәшһүр Жүсіптің. Қараңыздар, 5 жасында басталған еңбегін бисмиллямен деп. Қараңыздар, 5 жасында сондай еңбегі сол бисмиллямен басталған Мәшһүр Жүсіптер, құнанбайлар, абайлар, шәкәрімдер, алаш азаматтары, білесіздер, әрбірі ол біздің бабаларымыз, біздің бейлеріміз, хандарымыз, шешендеріміз, біздің бабаларымыз әрбірі иншалла сол дәстүрлі дінімізден насихаттады, сол дәстүрлі дінімізді өздерінің өмірлерінде амалға асырды және де өздері соны кейінгі ұрпаққа, өспелең ұрпаққа насихаттады. Ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның мынандай бір хадисі бар: дүниеге келіп тілі жаңа шыққан сәбиге «Ля иляха илалла» деген кәлиманы үйретіп, және де соңғы сөзі де сонымен аяқталуын талап етіңдер деген. Қараңыздар, ал енді біздің әжелеріміз, үлкен кісілер, қариялар, үлкен әке шешелеріміз жатар кезде бисмилласыз жатқызбай, бана жатар кезде кәлимасыз жатқызбай, иә, «Ля иляха илалла» деп айтып жатыңдар деп, «Ля иляха илаллада пайда бар» деп, оны өлең жолдарыменен бесікте бесік жара қылып, сол әжелеріміз міне сіздер мен біздерді, біздің жоғарғы ағаларымызды да осылай тәрбиеледі. Иә, бұның барлығы сол руханиятымыздың бойымызға сіңірге білгені. Алла қаласа, иншалла, сол біздің бабаларымыз, әжелеріміз, сондай хандарымыз, батырларымыз, билеріміз деп жатырмыз ғой. Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы деп ана жеті жарғыларды айтып жатырмыз. Бірақ соны айтып мақтанып қана қоймай, кейінгі ұрпаққа, өспелең ұрпаққа біз көпір бола білуіміз керек. Міне аға буындары сендерге ұстаз болып, ұлағаты өзінің тәлім тәрбиесін үйретіп жатқан болса, міне ертеңгі аманатты, бұл дін аманатын Алла тағала әу баста Адам алейхиссаламға ұсынбастан бұрын аспанға, жерге, тауға ұсынған кезде оның жауапкершілігінен кері тартып, яғни сол жауапкершілікті алмай, қабылдамай Адам алейхиссаламға жүктелді. Міне сол Адам алейхиссалам, бұл енді бұл қисса өте ұзын, хадистерменен келеді, қалай ұялғанда, қалай көтергендігі. Әйтсе де сол үлкен бір дін аманатын, иә, Адам алейхиссалам, жалпы адамзат ұрпағы қияметке дейін келетін әрбір ұрпақ біздің бойымызда ел аманаты, тіл аманаты, дін аманаты деген нәрсе, ұрпақ аманаты деген нәрселер біздің бойымызда әсерлі болу керек, иншалла пайдалы болу керек. Алла сол хайлы ілім алып, сол хайлы ілімді өзгелерге үйрете білуді сіздерге, шәкірттерімізге нәсіп етсін. Бойымызға сондай бір хайлы бір дәнеге, сол дән көгеріп шығатын болсын. Ол имани дән, иншалла. Аллаға деген махаббат болған, иншалла. Бірде сахабалардың бірі, қателеспесем, Анас бин Малик немесе Абдурахман ибн Ауф, екі сахабаның бірі болу керек. Пайғамбарымыздың Медина қаласына барып, мешітіне кірген кезінде жамағаттың өте аз екендігі, базарға барған кезде базардағы жамағаттардың өте көп тіршілікпен, яғни күй кешіп, күн кешіп жатқандығын көріп, яғни сол жерде жар салып, дауысынмен айқайлап, анадай пайғамбар мешітінде пайғамбарымыз әлейхиссаламның мирасы беріліп жатыр, үлестіріліп жатыр, барыңыздар, алыңыздар деп айтады. Сөйтіп базардағы кісілердің барлығы сол пайғамбарымыздың мешітіне барып, ол жерден ешқандай да бір мирастың беріліп жатқандығын көрмеген кезінде қайта сол сахабаға айтқан кезде, бағанағыда сол мешіттің ішінде білім алып жатқан сахабалардың, сол бағанағыдай топ болып ілім үйретіп жатқан сахабалардың, шәкірттердің халін көріп, міне сол жерде пайғамбарымыздың мирасы беріліп жатқандығын айтып, және де сырттағы базардағы жұртшылыққа міне сол пайғамбарымыз әлейхиссаламның ешқандай да бір динар да дирхам да қалдырмағандығын, пайғамбарлар өздерінен кейінгі мирас ретінде динар да дирхам да қалдырмағандығын, ал өздерінен кейін
miras ретінде білім қалдырғандығын, кім сол білімді алатын болса, пайғамбарымыз алейхиссаламның тікелей мирасқоры болатындығын насихаттап айтқан өсиетін біз баршамыз жақсы білеміз. Міне сол себептен де пайғамбарымыз алейхиссаламның сара жол сүннетімен жүруді, көркем ақлақ әдебімен амал етуді барынша кішіпейіл болып, жомарт болып, сондай білімді болуды иншалла сол білім жолында табандылық танытып, сол білім жолында иншалла кейінгі өспелең ұрпаққа үйретуді Алла сіздермен біздерге нәсіп етсін.